Қытай әлемдегі екінші ірі экономиканың өсуін арттыруға тырысып, негізгі мөлшерлемесін төмендетті. Бұл шешім басқа нарықтарды таң қалдырды. Қытай Халық Банкі бір жылдық негізгі несие мөлшерлемесін 3,145%-дан 3,135%-ға дейін және 5 жылдық негізгі несие мөлшерлемесін 3,195%-дан 3,185%-ға дейін төмендетті. Осы аптада нарықтың 36 қатысушысы арасында жүргізілген рейтер сауалнамасына сәйкес, барлық респонденттердің 64%-ы екі мөлшерлемеде өзгеріссіз қалады деп күткен. Қытайдағы жаңа несиелердің көпшілігі бір жылдық мөлшерлемесіне негізделген, ал 5 жылдық мөлшерлеме ипотеканың бағасына әсер етеді.